16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Қостанай облысы солтүстік батысы мен солтүстігінде Ресейдің Орынбор, Челябі және Қорған өлкелерімен шектесіп жатыр. Бұл аймақта мешіт медреселер аз. Қостанайға жасаған сапарымызда тәуелсіздіктен кейінгі жылдары облыста 34 мешіт бой көтергенін білдік. Солтүстік аймақтарымыз үшін бұл үлкен жетістік. Солқұлшылық үйлерінің екеуі қала ішінде орналасыпты. Бұл бағдарламамызда біз Қостанай облыстық мешітіне арнамақпыз. Бәрі де басшыға байланысты ғой. Басшымыз Серікбай Қажы Ораз Хазіретіміз күнделікті қадағалап, күнделікті тапсырма беріп, сол тапсырмалардың аясында іске асып жатқан бұл үлкен бір неме. Алла Тағала да ең бірінші қалап жатыр осы нәрселердің барлығын. Соның аясында қазіргі таңда Қостанай облысы бойынша 34 мешіт жаңағы халыққа қызмет етіп жатыр. Жағдайларының барлығы жаман емес. Былтыр 10 мешітті күрделі жөндеуден өткізген болатынбыз. Биыл 8 мешіт Құдай қаласа қалды. Ендігі жылы Құдай қаласа 2 мешітіміз қалды. 2 мешітті жөндеуге кетіріп алсақ, Құдай қаласа 16 аудан, 4 қаланың орталығында орналасқан мешіттеріміз жөндеуге келеді Құдай қаласа. Одан кейін ауылдық жердегі нелерге бастаймыз. Соны біз Құдай қаласа жылына бір рет сол қазіргі таңда сұрап жатқан ауылдарға бір мешіт тұрғызып беру мәселесін біз қолымызға алып, соны шешілдік. Қостанай облысы, білесіздер, бірнеше аудандардан тұрады. Оны атап өтер болсақ, сонау бір шалғайы Арқалық, Торғай жағы болса, бер жағы Ресеймен шекаралас Қарабалық, яғни осынау бір өлкелерде Қостанай облысын қамтиды. Қазіргі таңда Қостанай облысына қарасты аудан мешіттері, яғни біздің бақылауымызбен әрдайым жүйелі түрде ол жақта да 5 уақыт намаздар оқылады. Яғни ол аудан имамдары әрдайым біздің мешітімізде айлық 3 күндік семинарға әрдайым келіп қатысып тұрады. Өздерінің білімдерін, яғни шындап, сабақтарын тапсырып, осы жақта алған білімдерін өз өлкелеріне барып, яғни жамағатпен алған білімдерімен бөліседі. Яғни қазіргі біздің аудандарымыздағы имамдар, әлхамдулилла, көбісі жоғарғы оқу орнын бітірген, діннен сауаты жоғары, яғни имамдық дәрежеге лайықты кісілер өз өңірлерінде жұмысын атқаруда. Мешіт имамы. Қостанай облыстық мешітінің бас имамы және осы облыс бойынша діни басқарма тарапынан бекітілген ресми өкілі Бақытбек Тәжімбет. Ол Стамбул қаласындағы Стамбул муфтиятында тәлім алған білімді де білікті маман. Мамандығын шыңдау үшін бірнеше жылдан бері дін қызметінде жүр. Бақытбек бауырымыз Қостанай өңіріне бас имам болып келгелі бері мұндағы діни ахуал біршама реттеле түскен. Мына елбасымыздың серпін дейтін бағдарламасы бар ғой. Халыққа жолдаған сол бағдарламаның аясында бұл да Қостанай өңірде солтүстік өңір болып есептеледі ғой. Дегенмен Құдайға шүкір қазақылық дамып, өзіміздің қара қыздарымыз көбейіп, қазіргі таңда мешітке келуші жамағатымыздың саны күннен күнге өсуде. Мынау көршілес орыс халқының ұлты біздің Қостанай облысы бойынша бір жылда 120-ден астам адам ислам дінін қабылдап жатыр. Бұның енді салдарының барлығы өте көп. Ең біріншіден пайғамбарымыз Ислам айтады ғой, әд-дину насиха деп, дін дегеніміз ол насихат деп. Осы насихаттың қарқынды колледждерде, университеттерде, мектептерде, тағы да басқа мекемелерде осы насихаттың қарқынды жүруінің аясында осы нәрсе өте көп әсерін беріп жатыр деп ойлаймын. Бұл ұжымда бас имам, наиб имам, күзетші, мешіт тазалайтын тазалықшылар деп ешқашан бөлінген емеспіз. Себебі Алла Тағала өзінің Құран-ы Кәрімде айтады: "Уаля тафарруку", яғни бөлінбеңдер. Қазақта өте бір жақсы сөз бар: "Бөлінгенді бөрі жейді" дейді. Яғни бұл мешіт ұжымы сондай бір татулықпен, ізеттілікпен, үлкен кішіге ізетін көрсететін болса, біз секілді
жас, өспірім, жастар, үлкенге құрмет көрсетіп, қазіргі таңда осыны бір әсем, Алланың үйінде өзіміздің қызметімізді сондай бір сыйластықпен, бір-бірімізге деген ынтымақтықпен, татулықпен өткізіп жатырмыз. Мешіт тарихы. 19-шы ғасырдың аяғында бұл аймақ түгелімен торғай жері деп аталған. Өткен ғасырдың бас кезінде бұл аймақта ондаған дін ошақтары жұмыс істеп тұрды. Алайда кеңес дәуірінің сұрапыл саясатының ықпалымен мешіттер қиратылып, шариғи ілім беретін медреселер өзге мақсаттар үшін пайдаға асырылды. Қаладағы Марал Ишан деп аталатын бір ғана мешіт бұзылмай сақталған. Осы жаңа мешітке көшер алдында мұндағы мұсылман жұртшылығы сол шағын мешітте құлшылықтарын орындап келді. Ертай қажыға келдім осы. Онда анау ескі мешітте болар. Ол кезде осы біздің мешітте жаңағы арабша оқитын курстар болды. Қыз балалардың, ер балалардың, ер азаматтардың сол арабша оқитын курста Нух деген түрік жігіті келіп бізге сабақ берді. Мен содан 5 жыл арабша дәріс алдым. Сосын мінекей осы мешітті тұрғыздық. Иманды болған Ертай қажы осының басы қасында өзі жүрді. Енді кейін мешітті ашыларда енді басқа жастау Алматыдан Бақытбек келіп қызмет атқарды. Енді осындай міне азаматтарменен бірге осы діни қызметте істеп жүргеніме бұл да бір Алла Тағаланың маған берген бір жақсылығы ғой деймін. Бұл жаңа мешітке Қостанай халқы жақында ғана қол жеткізді. Құлшылық үйіне Қостанай торғай төңірегінде мұсылман қауымның қамын жеп дін қорғаны болған қайраткер кеңес заманында Ташкенттегі Орта Азия мұсылмандар мүфтиятының торғай өлкесіндегі өкілі болған Аймағанбет қажы Спанұлының аты берілді. Және де Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төралқа отырысының қаулысына сәйкес жаңа құлшылық үйі Қостанай облыстық бас мешіті етіп бекітілді. Осы мешітіміздің жамағаты көбейіп, ауызашарларда 500-600 кісіге ауызашар бердік. Қазір жұма сайын осында жамағатымыз жұмаға қатысып, осы мешітке сыймай тұрады. Алла Тағала барлығымыздың иманымызды күшейтіп, жамағатымызды көбейтуге Алла Тағала нәсіп қылсын. Мынау асыл арна теле арнасына алғысымыз өте үлкен. Зор рахмет сіздерді келіп, осында Қостанай облысына келіп, сұхбат алып, бізден ырзашылығымызды алғандарыңызға өте үлкен ырзашылығымызды білдіреміз. Мешітіміздің жамағатының бәрі жас ұстаздар, жас шәкірттерменен қамтылған және де осыдан әр ай сайын, үш ай сайын дәріс алып, шәкірттеріміз күннен күнге имандылық жолында көбейіп отыр. Мешіт сәулеті. Мешіттің іргетасы 2010 жылы қаланды. Сол жылы қыркүйектің 2-сі күні құрылыс жұмыстары басталып, 2016 жылдың 12-сі күні ел игілігіне берілді. Алла үйі ұзақтан көз тартады. Сыртқы көрінісі де ерекше. Жер көлемі 1,5 гектар жерді алып жатқан құлшылық үйінің мұнарасы 38 метр. Ал негізгі күмбезінің ең биік тұсы 25 метр етіп көтерілген. Имамдардың біріншіден осы дін мәселесі қарқынды даму үшін көлік өте қажет мешіттерге. Биыл сол Алла Тағаланың қалауымен үлкен-үлкен азамат ағаларымыздың енді біз Қостанай алқабы білесіз ғой, жаңағы егін алқабы. Егіннің де зекеті бар, оны үшір деп жаңағы бізде дінімізде атап өтеді. Сол үшірді түсіндіру аясында биылғы таңда 12 мешітке жаңа автокөлік сыйланды. Имамдардың тағы да жүріп тұруы жеңілдеу үшін. Бұл да жаңағы Құдайға шүкір бірден жаймен болып жатқан үлкен бір жақсы істердің бірі деп ойлаймын иншалла. Мешіт құрылысы түгелімен архи-дизайн жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тапсырылып, мердігер компания бұл істі жоғары жауапкершілікпен атқарып шықты. Ғимараттың жалпы көлемі 4000 шаршы метр.
3000-гісі бір мезетті құлшылық етілатын зәуілім мешіттің құрылыш жұмыстары Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Қостанай облысы бойынша зекет қоры арқылы қаржыландырылды. Мешітімізде 5 уақыт намаз әрдайым уақытлы өтіп жатады. Мешітіміздің жалпы жамағатына келетін болсақ, мешітіміздің жамағатының басты бөлігі ол жастар болып саналады. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының уағыз және насихат бөлімінің жастар ісі секторы құрылған болатын. Сол жастар ісі секторының қазіргі таңда жұмысы өте қарқынды, Қостанай өлкесінде атап өтер болсақ, өте қарқынды дамуда. Неге десеңіздер, біздің солтүстік Қазақстанда қазіргі таңда серпін бағдарламасымен келген жас студенттер, шәкірттер осы Қостанай өңірінде өзінің білімін жетілдіруде. Сондықтан сол серпін бағдарламасымен келген шәкірттеріміз қазіргі таңда біздің облыстық мешітімізде діни сауаттасу курсына қатысып жатыр. Яғни ұстаздар, имамдар, әр мүфтиятпен ай сайын шығарылатын бесін және ақшам уағыздары. Мешітімізде әлбетте өз реттілігімен, сондай бір имамдардың ыждахаттылығымен осына бір уағыздар жүргізіледі. Мешіттегі дәрістер. Облыстық мешіттің төменгі қабатында кітапхана орналасқан. Оқу залының бір шетінде шәкірттердің кітап оқитын орындары орналасса, екінші жақ бетінде кітаптардың электрондық нұсқалары компьютерлерде сақталған. Сонымен қатар, кітапхана залында ер кісілерге арналған дін дәрістері өтеді. Бұл енді Қостанай төңірегі қара көз бауырларымызға қарағанда өзге ұлттың адамдары көп болғандықтан бұл жерде шама шарқымызға қарай үйретіп жатқан жайымыз бар. Енді биыл бітіргендер осы оқу орындарда, діни оқу орындарда 18 баламыз бар. Енді соның әрі қарай қызметін жалғастырып жатқандары 6 болатын болса, қалғандары осы қызметке орналасып жатқандары бар. Енді бұл енді орталық мешіттен ілім алып жатқан шәкірттеріміз де бар. Оны да қоса айта кеткен жөн. Ол енді 60 шақты шәкіртіміз оқыды, соның 20-сы міне биыл енді студент шәкірттер болғандықтан өздерінің мына оқу орындағы дипломдарын алып және біздің мешіттен қосымша діни ілім алып болғаннан кейін мына сертификатын алып елдеріне әрі қарай қызмет етуге кетті. Қазіргі таңда Қостанай облыстық орталық мешітінде ақида және фиқ сабақтарынан, Құран сабақтарынан күнделікті тақырыптарға байланысты күнделікті Құран сабақтары болып отырады. Шәкірттер қазіргі таңда осы Түркия мемлекетінен келген Мұхаммед Суфи ұстазымыздан дәрістер алу үстінде. Күнделікті кім қалай уақытта бос, сол уақытта келіп, өзінің қалаған тақырыбында ұстаздармен білмеген тақырыптарын сұрап, білімдерін жетілдіре алады. Өзімізде осы мешітімізге шәкірт болып кіргенімізге 2 жылға тартты. 2 жыл уақыт болып қалды. Қазіргі таңда Тимур ұстазымыз сияқты Бақытбек ұстаздардан өзіміз сабақ алу үстіндеміз. Қазіргі кезде мешітке келіп тәлім алып жүрген шәкірттердің саны өсе түсті. Түркия Республикасы Диянет басқармасымен өзара ынтымақтастық аясында бас мешітке арнайы түрік ұстаз келген. Аз ғана уақыт ішінде 8 жасар Наурызбек Құран Кәрімнің 2 парасын жаттап үлгеріпті. Бисмиллахир-рахманир-рахим. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور университетте жоғары оқуынан бөлек осында мешітте сабақтарға толық дәрістерге келіп тұрамыз әрқашанда осы сабақтан оқудан кейін осында келіп тұрып Құран үйренуге, хадистер, бір хадис болсын біліп кетуге тұрсамыз. Біз күнделікті дәрістер болып жатады. Сонда Құран сабақтары осы ұстаздарымыз бар. Және фиқ сабақтарынан сабақтар болады. Қостанай облысында 16 аудан 4 қала бар. Аудан орталықтарының барлығында да ірілі ұсақты мешіттер бой көтерген. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы тарапынан ресми бұйрық арқылы қызметке тартылған 68 дін маманы күн демей, түн демей жұмыс атқарып келеді. Ендігі кезекте Шалғайда орналасқан ауылдарда да мешіт тұрғызу кезек күттірмейтін жағдай болып тұр. Әрине, бәрі бірден бола қоймайды.
Алла Тағаладан иман ахуалымызды нығайта түсуін сұраймыз.